Ақштың Вашингтон штатында болған лай көшкіні кезінде 18 адам үссіз жоғалып кетті. Билік өкілдері бұған дейін 3 адамның мерт болғанын хабарлаған, 8 ауруханаға жеткізілген болатын. Жарақаттанғандардың арасында 6 айлық бала бар. Көшкін 28 үйдің күлталқанын шығарған. Үйіндінің астында да адамдар қалып қоюы мүмкін. Сай-саладағы лай мен құлаған ағаштар 2 шақырымға жуық аумақты алып жатыр. Көшіктердің тереңдігі кей жерлерде 10 метрге дейін жетеді. Қазір Дарингтон қаласына баратын жол жабық. Сила Гуамиш өзенінің аумағында су тасу қаупі бар. Аумақтағы жұрт жаппай көшіріліп жатыр.